Құрметті көрермен, Жұлдыз бен селфи Айдарының бүгінгі кейіпкерін мүлде өзге образда көретін боласыздар. Бүгін біздің назарда әнші Ринат Малцаков. Ісіңізге сәттілік. Неге бокс және қашадан бері бокс? Қателеспесем, 2012 жылдан бастап сол осы жаңағы бокспен айналысып жүрміз. Алматыда тұрған кезде Ерлан досымыз жаңағы бұрынғы перси топтың мүшесі сол жаңағы босқа шақырған, арнайы кел тренировка жасаймыз бірге деп, бірге жүреміз боксқа содан бер. Өзге спорттың қандай түрлерімен шұғылдандыңыз және ерекшелігі бокстың басқалардан айырмашылығы неде? Біріншіден мужской характер дейді ғой. Шыны керек, он жақтар өте көп. Сондықтан да мен ойымша әр азамат, әр еркек осындай бір бокспен, мысалы, спортпен айналысу керек деп ойлаймын. Эстрадада жүрген адамсыз, халықтың алдында жүрген адамсыз, көптің көмірі. Сіз, мысалы, осы боксқа барам деп, осы қызығушылығыңыз арқаңызда көзіңізге, бетіңізге, немесе басқа жерлеріңізге бір жарақат келіп қалған жағдайда қалай болады? Ондай болады негізі. Өйткені бұл бокс. Сондықтан да жаңағы кипировка дейді ғой, шлем кейміз басына. И жаңағы спарринг шыққан кезде, қолды көтерген кезде уже более-менее защита болады. Сондықтан да болады әрине, Алматыда тұрған кезде бір съемкаға келген ғой, бет бәрі бұт-шыт.